Армысыздар, құрметті пайдаланушылар. Конституция сөзі латыншадан тәржімелегенде құрылыс, яғни мемлекет, ел болуының нұсқасы деген ұғымды білдіреді. Бұл түсіні қазақ халқы үшін жат емес. Небір тар жол, тайғақ кешулерді басынан өткерген халқымыз Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның жеті жарғысының қағидаттарын басшылыққа алып, даналықпен ұштасқан дала билігі бойынша өмір сүрді. 1995 жылы республикалық референдумда Қазақстанның жаңа конституциясы қабылданды. Сөйтіп, Қазақстан Республикасы президенттік басқару нысандағы мемлекет болып жарияланды. 30 тамыз мемлекеттік мереке Қазақстан Республикасының конституциясы күні болып белгіленді. Зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекеттің іргетасы көтеріліп, шекарамыз бекітілді. Мемлекеттік рәміздер, әнұранның жаңа мәтіні, азаматтығымыз қабылданып, ұлттық валютамыз теңге айналымға енді. Давным-давно на территории Казахстана жили разные племена саков, найманов, киреев, караханидов и многих других. Жили они разрозненно, каждое племя само по себе. На них часто совершали набеги соседние племена – джунгаров, татаро-монголов. В 15 веке племена объединились в казахское ханство. Оно состояло из 3 жузов – старший, средний и младший. В 16-17 веке казахское ханство укрепилось, и во главе стал Тауке хан. В ханстве часто возникали спорные вопросы, которые помогали решать советники Тауке хана – Толеби, Айтикеби и Казыбекби. Чтобы справедливо решать вопросы людей, Тауке хан придумал свод законов, который назвал Житэ-Жаргэ. Так появилась первая конституция. Конституция – это основной закон государства, выражающий волю и интересы народа в целом либо отдельных социальных слоев общества и закрепляющих в их интересах важнейшее начало общественного строя и государственной организации соответствующей страны. Действующая Конституция Республики Казахстан принята на общенациональном референдуме в 1995 году. Как основной закон страны отражает волю народа Казахстана. Его стремление к утверждению страны в качестве демократического является человек, его жизнь, права и свобода. Важным блоком нововведения в Конституцию стали поправки, благодаря которым нашли свое решение вопросы, связанные с усовершенствованием судебной системы, усилением гарантий защиты конституционных прав и свобод человека. День Конституции Республики Казахстан – один из официальных государственных праздников. Ежегодно отмечается в Казахстане 30 августа. Именно 30 августа 1995 года состоялся общенациональный референдум, на котором народ Казахстана одобрил проект новой Конституции. Это стало одним из решающих моментов на пути построения Казахстана независимого государства.